Дәл қазір біз бірнеше сұрақтарға жауап береміз. Бұл сұрақтар бізге әлемнің түкпірінен интернет арқылы келіп жатыр. Ал кейбіреулері таңдалды. Бүгін біз бірнеше сұрақтарға жауап береміз. Содан кейін мен қорытынды сөзіммен ораламын. Бір сұрақ. Бұл Датури. Бір сұрақ. Датури, менің бастығым көп жұмыс істегенде мен жетістікке жетемін деді. Бұл не деген ауыр жұмыс және мен өз мақсатыма жету үшін көп жұмыс істейтінімді қайдан білемін? Өтініш берген адам оған көп жұмыс істегенде табысқа жетуге болатынын айтты. Мен саған жаңа ғана айттым. Егер сен қандайда бір жұмыспен айналыссаң, ауыр жұмысты былай қойғанда, егер сен қандайда бір жұмыспен айналыссаң, бұл ең алдымен сенің қолыңда екенін білдіреді. Не істеп жатқаныңды ұнатпайсың, солай істейсің. Сен істеп жатқан ісіңді ұнатсаң, ол жұмысқа айналмайды. Анасы баласына қарайды. Анасы 9 ай бойы бала көтереді. Анасы ыстық пеште жұмыс істейді. Анасы жұмыс істейді және үйді жинайды. Әкесі жұмысқа кетіп, отбасына қарайды. Бұл жұмыс емес. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Сондықтан, егер сіз жұмыс деп аталатын нәрсемен айналыссаңыз, бұл дұрыс емес. Істеп жатқан ісіңді жақсы көру керек екенін түсіну үшін ақыл өзгеруі керек. Демек, еңбекқорлықтың рөлі қандай? Егер мүмкін болса, сен қатты жақсы көруің керек. Өйткені сен өз ісіңді шын сүйгенде ғана азапқа шыдап, өзіңді құрбан етуге дайынсың. Сен азап шегуге дайынсың. Сен қиын кезеңдерді, жеңілістерді және сәтсіздіктерді бастан өткеруге дайынсың. Бірақ бірінші кезекте ең алдымен сүюді үйрену керек. Бұл тек планетаға деген сүйіспеншілік емес. Бұл сіздің отбасыңызға деген сүйіспеншілік. Сен күнде істеп жатқан ісіңді жақсы көруің керек. Сонда өмір өзгереді. Сондықтан сен істеп жатқан ісіңді сүюді үйренуің керек. Ал ауыр жұмыс өткенге айналады. Ауыр жұмыс деген ұғым жоқ. Тек істеп жатқан ісіңді сүюге және оны бар күшіңмен сүюге болады. Датошири, бұл Ганадан келген сұрақ. Маған бейімделуге, жаңа ортаға бейімделуге көмектесетін қандай тиімді әдістерді ұсынар едің? Әсіресе осы жаңа қиын жағдайда. Бейімделудің, жаңа ортаға бейімделудің барлық мәні жағдайға сәйкес өзгеруің керек. Сен Ганада тұрасың. Бұл мен үшін дүниенің арғы жағында. Сен Гана мен Ганадағы жағдайды менен әлдеқайда жақсы білетін боласың. Бірақ саған осыны айтайын. Жағдайға бейімделудің және бейімделудің мәні сіздің ойыңыз бәріне ашық. Сен өз ойыңды еш нәрсеге жаппайсың. Сен кез келген нәрсеге қол жеткізудің кез келген тәсіліне өз ойыңды ашық қалдырасың. Сондықтан бірінші кезекте біреудің соңынан еруді тоқтату керек. Мен бір кездері көрген таңғажайып нәрсе, бұл менің есімде қалған және маған өз бетінше ойлауымыз керек екенін үйреткен таңғажайып сурет болды. Сенің өміріңді сен үшін ешкім өткізе алмайды. Сен қазір Ганада болуың мүмкін, бірақ сен үшін ешкім өмір сүре алмайды. Тек өз жауаптарыңды, шешімдеріңді, жолдарыңды табуың керек. Менің ойыма осындай сурет келеді. Мен оны тіс дәрігерінің кабинетіндегі қабырғада көрдім. Мен тіс дәрігерімді күтіп тұрғанда, мен бұл таңғажайып суретті көрдім. Мыңға жуық қой бар еді. Қақпадан мыңдаған қой өтіп бара жатты. Олардың барлығы қақпадан өту үшін кезекте тұрды. Мына үлкен отар қой жиналып, сосын 2-3 рет қақпадан екінші жаққа өтіп бара жатты. Сондықтан олар бір жайылымнан екінші жайылымға көшіп жатыр. Сен сол қойлардың барлығын тізіп, оларды осы қақпадан өте баяу өткіздің.
Бұл суретте таңқаларлық нәрсе болды. Бұл сурет әлемнің түкпірінде өте кең таралған шығар. Different parts of the world, it happens Бұл all over the барлық жерде place. болып жатыр. Sheep moving Қойлар from бір one өрістен field to another екінші field. өріске ауысады. But what was Бірақ amazing таң қалдырғаны, бұл That қақпаның on екі either жағында side қоршау of жоқ that еді. gate, there was no fence. On either side Қақпаның of the екі gate, жағында no да fence. қоршау жоқ еді. So the sheep Сондықтан could have қойлар actually кез келген gone жерден across жолды кесіп anywhere өте along алады. the way. There was no Оларды fence ұстап тұратын to hold қоршау them жоқ back. еді. But Бірақ simply олар because бірінші they are қойдың used to соңынан following еруге үйренгендіктен, they just олар followed жай ғана соңынан the ерді. lead sheep. So when the leading Сондықтан sheep бірінші went қой through the қақпадан gate, they all өткенде went бәрі through the gate. қақпадан өтті. So the key Осылайша to adapt, әділ adjust, көзқарасты accommodate қабылдаудың simply кілті says, жай do it ғана your way. өз жолыңды істе дейді. There's a very Фрэнк great Синатраның song. өте керемет Frank әні бар. Sinatra, I Менің believe. ойымша, бұл бас падманға өте ұнайды. Which Chief Padman loves very much. My Бұл way. менің жолым. Well, people, Адамдар, әділ the көзқарастың key to кілті бәрін adapt, өзінше adjust, жасау. accommodate is to do it your way. Шри, егер менің бағыныштым ұзақ уақыт бойы нәтиже бермесе, мен оны қалай ынталандырып, оның берілуіне жол бермеймін. It's an Бұл interesting қызықты question. сұрақ. How do I Мен keep my бағыныштымды қалай downline ынталандырып, motivated оның and stop берілуіне him жол from giving бермеймін. up? So here's Мен my соған point. ұмтыламын. I had Біраз another уақыт question бұрын similar менде to this осыған some time ұқсас ago. тағы In бір fact, сұрақ болды. this question Бұл has come сұрақ to me маған almost апта сайын literally every қойылады. week on. Someone will Біреу stand бір up жерде somewhere тұрып, and әйелім say, менің желіде "Dad, болғанымды жек my көретінін, wife немесе hates me күйеуім мені networking, жек or көретінін, my және husband желіде hates болуыма me кедергі жасағысы and wants to келетінін stop айтады. me from networking. My father Әкем менің doesn't бұлай want me to do істегенімді it. қаламайды. You know, Анам, my директорым, mother, my көршім, headmaster, біреу my маған neighbor, адамдармен somebody is араласуға always үнемі stopping me from кедергі жасайды. networking. Мен не And істеймін? what shall I do? Because this is my Өйткені wife, бұл менің my әйелім, family, отбасым, someone мен that I жақсы love. көретін адамым. So my answer Сондықтан to оған him, және маған my осы answer to each сұрақты one of these қоятын people who адамдардың ask me this әрқайсысына question менің жауабым, is if you егер cannot сен get past әкеңнен, анаңнан, your father әйеліңнен, or your mother күйеуіңнен, or немесе your wife or күйеуіңнен your өте алмасаң, husband or your аға, brother немесе or біреу somebody болып табылады, who егер is бұл stopping сіздің you from қарым-қатынасыңызға networking, then кедергі don't do it. келтірсе, оны жасамаңыз. Because you're going to Өйткені сен fail. сәтсіздікке ұшырайсың. First, Алдымен convince оларды them, сендір. make Бірінші them your бағыныштысың. first downline. Sign them up. Оларды жұмысқа жаз. Сонда Then сен you сыртқы are getting әлеммен ready for the кездесуге outside дайын world. боласың. Your Сенің first and бірінші most және ең powerful маңызды lesson is сабағыңды right there at дәл осы home. жерде, And үйде the same thing оқисың. applies Бұл to this. сабаққа да қатысты. If this Егер downline of бағыныштыларыңды yours you сендіре cannot алмасаң, convince, why talk неге about басқа біреу anyone туралы else? айту керек? Why Неге bother сыртта to басқа work біреумен on anyone жұмыс else істеуге outside there? қиналасың? First go Алдымен back to оған him қайта оралыңыз және and оның make табысқа sure жететініне, өзгеретініне he көз жеткізіңіз. becomes successful. That he turns around. That he changes. Because the Өйткені lesson оны that you learn өзгерту in арқылы changing him алатын around сабақ, өзің is that you will өзгересің. change. You see, Көрдің бе? Қарапайым simply put, тілмен айтқанда көшбасшылар тартады. leaders attract. So, Сондықтан, first ең of all, алдымен, be the сіз leader дүниеге that келген you were born көшбасшы to be, болыңыз and және your downline will never бағыныштыларыңыз leave. сізді ешқашан тастамайды. Are you with Сен me? менімен біргесің бе? Be the Сен leader дүниеге келген that you were көшбасшы born to бол. be. Be the Оған leader қажет that he көшбасшы бол. needs. Don't sit Отырмаңыз down and және listen оның to his мәселелерін problems тыңдамаңыз. because then he is leading Өйткені you. ол сізді сол кезде жетелейді. If he is Егер sitting ол down сол and telling жерде you отырып, that саған бас he тартқысы wants to келетінін give айтса, up, then he is онда leading ол you. сені жетелейді. So who's Бұл the leader in бөлмедегі the room? көшбасшы кім? First Бірінші lead. жүргізуші. First Біріншіден, сен win your өз family отбасыңның, over. бағыныштыларыңның Win your ықыласына downlines ие over. болуың Win керек. your battles Үй at шайқастарында home. Win жеңіске the жетуің problem керек. that's right in Алдыңда front of тұрған you мәселені first. шешуің керек. The world Әлем will come жақсы next. жаққа өзгереді. How do I Мен get қалай back дұрыс on жолға track? түсемін? My Менің one-time бұрынғы басшыларым committed leaders бір were кездері switched өз off ісіне берілген, completely at the бір point сәтте earlier. мүлдем жабылып қалды. You see, Көрдіңіз бе, it comes біз back to сол the same мәселеге issue. қайта ораламыз. If they are Егер олар switched off, жабылса, бұл маймыл көреді. Маймыл monkey see, жасайды monkey дегенді do. білдіреді. monkey Маймыл see, көреді, monkey маймыл do. жасайды.
Егер олар жабылса, депрессияға ұшыраса, енді бизнеспен айналысқысы келмесе, ал сен көшбасшысың, сен жоғарысың, кімге қарап тұрсың, қай жерде? Сен кімге бұрылып, кінәні өз мойныңа жүктейсің. Бұл олар туралы емес, өзің туралы. Сондықтан, бұл мен әрқашан айтқан ұстаным. Өзіңді ешқашан бөгде адаммен салыстырма. Ешқашан өзіңді басқа көшбасшымен салыстырма. Бірақ өзіңді кешегі адаммен салыстыр. Өміріңнің бір сәтінде сен оларды өз жағыңа тарта алдың. Олар саған шынымен сенді. Сондықтан олар келісімшартқа отырды. Сондықтан олар сенің соңыңнан ерді. Сондықтан олар осында. Бірақ осы жолда бір жерде егер сізде өзгеріс болмаса, сізде кем дегенде 1% жақсару болмаса, онда олар міндетті түрде дем шығарады. Сен қарау керек адам, өзің. Сен қарсы шығуың керек адам, өзің. Сен өзіңнің дағдыларыңды 1%-ға ғана жетілдіруің керек. Сонда сен секіріспен өсесің. Бірақ егер сен олардың соңынан ерген адам болсаң, ерте ме, кеш пе олар одан шаршайды. Сен менімен біргесің бе? Сондықтан сен төмен жұмыс істейсің бе? Әлде біреуді бір жерге апарсаң да, ең алдымен өзгеруің керек, және үнемі өзгеріп отырады. Сен ойыннан бір қадам алда болуың керек. Сіз үнемі кешегіден жақсы адам болуға ұмтылуыңыз керек. Онда олар үнемі сені қуып жетуге тырысады. Бірақ олар сенің алдыңда жүргенде, сен олардың ізін жоғалтасың. Сен өзгересің, олар да өзгереді. Төменгі қатарлардың саны, жол талғамайтын көліктердің саны, демалыс күндеріне келетін адамдардың саны, менің жоғары қатарым мені үнемі сұрайды. Сапа немесе сан маңызды ма? Көрдің бе, Тойотаның рөлінде отырғанда спидометрге үнемі қарап тұрасың. Өйткені сен қандай жылдамдықпен келе жатқаныңды білесің. Ал сен, мен спидометрге үнемі қарағым келеді. Бұл спидометрді көрсетеді. Сондықтан, сіз көлігіңіздегі спидометр көрсеткішіне үнемі назар аударуыңыз керек. Бірақ сіз Феррари көлігін жүргізіп келе жатқанда, спидометрге қараудың қажеті жоқ. Сен желмен ұшып бара жатқаныңды білесің. Сондықтан, Тойотаны айдап бара жатқанда, сіз тек санға мән бересіз. Сіз Феррари жүргізушісі болғаннан кейін сан маңызды емес. Сен өз саныңнан әлде қайда алыс болуың керек. Сондықтан басты назар сапаны арттыру болып табылады, және сан өздігінен жүреді. Тойота болуды доғар, Феррари бол. Сен неге сонша позитивтісің? Сенде қандай темекі бар? Менде әрқашан менімен бірге жұмыс істейтін әріптестерімнің біріне қоятын сұрағым бар. Өйткені корпоративті қызметкерлердің өмірге көзқарасы менікінен желілік бизнестегіден басқаша. Біздің әріптесіміз бар. Мен оған үнемі бір сұрақ қоятынмын. Сенің үнемі теріс көзқарасың қалай болады? Сен бұл дүниеде қалай өмір сүресің? Ал ол, білесің бе, өзін мақтан тұтады. Ол шынымен не айтып тұр? Оның ұраны қандай? Оның әйгілі ұраны. Ешкімге сенбе. Ешкімге сенбе. Ал менің ұраным бәріне сен. Өзіңді сүйгенде, істеген ісіңді ұнатқанда, махаббат сені қозғағанда, және сені махаббат қоршап алғанда, неге позитивті болмайсың? Сондықтан ең бастысы менің досым сүю. Кеше айтқанымдай, тағы да айтайын. Таңертең тұрып, батасын ал.
Every Күнде morning as you таңертең open your көзіңді eyes, ашсаң, батасын feel ал. blessed. Because Өйткені you төбеге should be көзіңді көтеру opening your керек еді. eyes to your ceiling. If you open Егер your eyes сен and you don't көзіңді recognize ашсаң the және ceiling, төбені then you are in танымасаң, trouble. онда сенде проблема бар. Because this is Өйткені қазір now пандемия басталды. Сондықтан pandemic, so сен де you can't қонақ be in a үйде бола hotel алмайсың. either. Егер So if you're сен not in a қонақ hotel, үйде you're in a болмасаң, hospital. онда сен And if you're ауруханадасың. looking Ал at a егер ceiling сіз that you don't танымайтын төбеге recognize, қарасаңыз, онда сіз then you сол are төбеге basically жабысып stuck to қалдыңыз. that ceiling. That is not Бұл a сіз place you want болғыңыз to be. келетін жер емес. There's a movie Қысқаметражды actually, very фильмдер interesting one, фестивалінде that жеңіске actually жеткен won өте қызықты a фильм short бар. film festival. The movie Фильм барлығының basically кинотеатрға кіріп, starts. отыруынан Everyone басталады. comes into the Ал фильм theater, төбенің they're sitting бейнесінен down, басталады. and the movie starts with a picture of the ceiling. Nothing Экранда but just төбеден a басқа ceiling. ештеңе жоқ. And then after a Содан кейін, minute, бір минуттан кейін the төбе ceiling жалғасады. continues. 3 минут 3 ішінде minutes, people are адамдар talking to each бір-бірімен other. What a сөйлеседі. useless Бұл қандай movie this is. пайдасыз What a- фильм? why are we Біз неге looking at төбеге the ceiling? қараймыз? There's Онда nothing ештеңе happening. болып We're жатқан getting жоқ. bored. Біз жалығып кеттік. 5 Тағы 5 минут. minutes. Адамдар And people are wanting to кинотеатрдан leave the кеткісі theater. They're келеді. already getting Олар up saying, қазірдің өзінде "Why am I тұрып, looking at the неге мен ceiling for төбеге 5 5 минут minutes?" қарап тұрмын, деп сұрайды. 9 9 minutes минуттан later, кейін сурет төбеден төмен қарай жылжиды. moves Ал from the сіз ceiling суреттің down. қалған бөлігін көресіз. and you see the rest of the view, so to speak. And it's a Бұл аурухана hospital bed. төсегі. And Және сөздер бүкіл basically фильмде the words айнала start to бастайды. scroll Және across ол this былай дейді. movie. It Қарапайым says, тілмен simply айтқанда, мына жас жігіт сал There's this ауруына young шалдыққан man мойнынан және who's астынан. paralyzed Ол from 9 neck айдан down. бері төбеге қарап отыр. And he has been looking at that ceiling now for 9 months. You Сен can't оған even bear to 9 look at минут it for бойы қарай 9 алмайсың. minutes. Be Тағдырға grateful. шүкіршілік ет. Be Тұрған grateful for жеріңе where you шүкіршілік are. ет. So, in a Қысқасы, nutshell, бұл сұраққа жауап беру to үшін answer this біз question, күнде таңертең оянып, when we get up өз every төбемізді morning көргенде, сен and we бақыттысың. recognize your own ceiling, you are blessed already. You get up in Сен the morning, таңертең тұрғанда және and сенің your отбасың family қасыңда is around болғанда, you, сен you are бақыттысың. blessed. You Сенің have a roof басыңның on your төбесі head, бар. your family Сенің is отбасың around you, қасыңда and they және are well. олар жақсы жұмыс You are істейді. blessed. Сен бақыттысың. And when your Денең body жұмыс істеп is тұрғанда, functioning, сен you тағы are да again бақыттысың. blessed. You are Сен getting батадан blessing кейін after blessing баталасың. after blessing. How can Сен you қалайша possibly теріс be бола negative? аласың? You can Сен only be тек positive. позитивті болып, тек And алға you can ұмтыла only аласың. charge on ahead. Getting up Бастысы, every morning күнде таңертең with ризашылық gratitude сезімімен тұру. is the key. Менде бұл I have a бизнесте deep feeling ештеңеге I won't қол achieve жеткізе in алмайтынымды this business. I терең won't сезінемін. achieve success Мен in this көп business. жұмыс істесем де, Although I бұл work very бизнесте hard. табысқа жете алмаймын. What is the Сенің problem ойыңша, in your мәселе неде? He says, Ол бұл I бизнесте won't табысқа achieve жете алмайтынымды success in this айтады. business Өйткені because I мен have worked өте very көп hard. жұмыс істедім. Exactly Сен right. мүлдем дұрыссың. You are Сен working көп hard. жұмыс істеп жатырсың. So if you're working Сондықтан hard, көп жұмыс you have істесең, already өткеннің gone еншісінде past, істеп you жатқан have ісіңді gone сүюді past доғардың. loving what you do. It has Бұл become сен үшін work for жұмыс you. болды. And Ал if it's егер work for you, бұл сен үшін then жұмыс like болса, everyone else бүкіл who's әлемде working hard аянбай across the еңбек world, ететіндердің бәрі the only сияқты, thing awaiting сені you is күтетін misery. жалғыз нәрсе азап. Егер сен If you're көп working жұмыс hard, істесең, you want to зейнетке шыққың retire. келеді. Your Сенің goal in өмірдегі life мақсатың, is, I мен must зейнетке retire. шығуым керек. I'm waiting Мен to зейнетке retire. шығу I мүмкіндігін күтемін. cannot Мен wait to зейнетке retire. шығуды Everyone күте who алмаймын. works Көп жұмыс hard істейтіндердің бәрі wants to зейнетке retire. шыққысы келеді. But if you Бірақ love what you егер сен do, өз ісіңді why жақсы would you көрсең, retire? неге зейнетке шығасың? So basically, Сондықтан мен here осындамын. I am. I Мен started off with the зейнетке intention шығу of ниетімен retiring. бастадым. Бұл And that 22 was жыл бұрын 22 болды. years ago. I said to Мен өзіме, myself, мен I made a әйеліме promise to уәде my wife, I бердім. said, Мен let мұны us do ең this for көбі 5 5 years. жыл жасайық дедім. Maximum. Initially I Алдымен said, мен мұны we do it 2 for жыл 2 years. істеп жатырмыз We дедім. extended for Содан 5 кейін years. оны 5 жылға ұзартамыз. And then, Содан at some кейін point, бір кезде әйелім my wife маған turned around бұрылып and asked сұрады. me, she said, Міне, and 10 this is жылға like жуық almost уақыт 10 өтті. years later. She said, Ол don't 5 you remember жасымызда we said we зейнетке would шығуға retire келіскеніміз when we есіңде were жоқ па? 5 years old? And I looked Мен at her оған and I қарап, said, зейнетке шық дедім бе? retire?
Біз қазірдің өзінде тым көңілдіміз. Why Сен would you неге retire? зейнетке шығуың керек? So, Сондықтан the answer бұл to that сұрақтың question is very жауабы simple. өте қарапайым. Love Не what істеп you do. жатқаныңды жақсы көр. Love Күнде what you істеп do жатқаныңды every day. жақсы көр. Ешқашан And you артыңа will қарап, never have көп to жұмыс look істеудің back. қажеті жоқ. And you never have to work hard. At this Мен point, I'd like қазір to take бір a moment to сәт talk about уақыт something, бөліп, which is оқу simply, өнері деп there аталатын is something нәрсе туралы called the art of сөйлескім келеді. learning. Just like the Сансаның art of соғыс war by өнері сияқты, Sansa, мен there is апта something сайын called the ерлік art of айтатын learning, оқу which I өнері have деген talked about нәрсе бар. almost every week on. Written Оны by a 1000 жыл gentleman бұрын called Шанака Shanakya есімді 1000 years джентльмен ago. жазған. But what's Бірақ more одан да important маңыздысы, онда is the жазылғандардың beauty сұлулығы and мен simplicity қарапайымдылығы. of what it says. Before you learn Бірдеңе something, you үйренбес бұрын start кемсітуді үйрену with керек. discrimination. You Барғың choose келетін жолды carefully, мұқият таңда. discriminate carefully the path you want to take. Whatever Қай path you жолды want to таңдасаң take, да, choose it оны carefully. мұқият таңда. That Бұл is called вивека немесе viveka дискриминация or деп аталады. discrimination. Then you Содан come кейін to зерттеу мен талдаудың research екінші and бөлігіне analysis, көшесің. part 2. In research Зерттеу and мен analysis, талдау you барысында study as сіз much as барғыңыз possible келетін жол about туралы the path that you мүмкіндігінше want to көбірек take. білесіз. Once you Сен have chosen осы the жолды path, you таңдаған бойда study мүмкіндігінше as көп much as оқисың. possible. You Сен become the оның бір path. бөлшегісің. You Сен analyze оны it, талдап, істеп and you жатқан learn to ісіңді love сүюді what you do. үйренесің. That Бұл leads you сені to the тар third көру stage, немесе түннелді көру деп which is аталатын үш neti, кезеңге апарады. otherwise called tunnel vision. You Сен enter a тек tunnel баратын жеріңді көруге that және оған only ғана allows назар you to аударуға see your мүмкіндік беретін destination. түнелге кіресің. and you focus only on your destination. Nothing Басқа else. ештеңеге. And when Және you are сіз in that осындай state of шоғырланған focus, күйде болып, межелі жерге and you're бет heading алған towards your кезде, destination, баратын жердің you will өзі find соншалықты маңызды that the емес destination екенін itself is түсінесіз. not that important, Бірақ but саяхат the шынымен де journey ең маңызды has нәрсеге become айналады. truly the most important thing. You will Онда then сіз reach жай ғана the вайрага final деп stage, аталатын which is соңғы simply кезеңге called жетесіз. vairagya. Вайрага жай simply ғана means бір when нәрсені you have perfected кемелділікке something to the жететіндей point етіп that жетілдірсеңіз, you have сіздің нәтижелеріңіз excelled барлық in күткеннен it, асып then you түсетінін perform білдіреді. beyond all expectation. And that Және бұл energy, энергия, that passion бұл құмарлығы is ең what it's all бастысы. about. So when you Сіз go through өнерді the four үйренудің stages of төрт the art of кезеңінен learning, өткенде, you get to that харизмаңыз level сізді where your толығымен жаулап charisma алатын деңгейге captures you. жетесіз. Where you Сен go сахнаға on шығып, stage and do сенен талап whatever you have to етілгеннің do, бәрін істеп, and you бұйрық бергенде, command. And ол that сенің ішіңнен comes from шығады. within you. But Бірақ first you have to біріншіден, simply сен істеп love жатқан what you ісіңді do. жақсы көруің керек. There Бұл is процестен absolutely қашып құтылу no мүмкін escape емес. from that process. Ауыр Instantly, жұмыс hard әп-сәтте work becomes қуанышқа айналады. joy. If you take a Егер look at сіз the әлемдегі greatest ең ұлы performers in the world, орындаушыларға, the әлемдегі greatest ең leaders ұлы in the world, көшбасшыларға қарасаңыз, they all олардың were барлығы totally істеп жатқан caught up with whatever they істеріне did. толығымен берілгенін көресіз. Пикассо Picasso картинасын жазып, used to basically аяқтау lock үшін himself into әдетте his room тамақ пен for сусыз бірнеше days at күн a time өз without food бөлмесінде and қамалып water қалады. in order to paint and complete his painting. Because that Өйткені was бұл what оны completely толығымен absorbed жұтып him. қойды. Was that Бұл hard қиын work? жұмыс болды ма? No, that Жоқ. was for him Бұл оған таза pure қуаныш joy. болды. Beethoven Бетховен өзінің was ең жақсы deaf шығармаларын when he wrote жазғанда some of his саңырау еді. finest music. His Бұл most оның amazing естімейтін music, ең ғажайып музыкасы which еді. he couldn't hear. So what Оған drove не him? түрткі болды? Again, Тағы да дәл It was осындай that күй state болды. of being. He Ол was in істеп love жатқан what he ісіне did. ғашық болды. So Сондықтан whether you take an суретшіні, artist or a композиторды, composer, musician, музыкантты алсаңыз да, whatever ол field қай that салада he or жұмыс she is істесе де, in, ең бастысы істеп it is жатқаныңызды about жақсы көру. loving what you do. So Сондықтан махаббат, love, as I мен бүгін explained it саған to you түсіндіргенімдей, бір-біріңді жақсы көру ғана емес, is not өйткені just бұл табыстың кілті. about loving each other, because that is a key. Бір-біріңе Loving деген each other builds сүйіспеншілік, teamwork. командалық жұмысты But күшейтеді. to love Бірақ what you do өз ісіңді beyond күткеннен all де жақсы көру. expectation, Ешқандай having қайтарымды no қажет need or етпей, немесе desire тілемей, for any міне kind of return, табысқа жетудің that шынайы is кілті. the true key to success.
Сен Will you шынымен fail? сәтсіздікке ұшырайсың ба? Yes. Иә. Will you Сен fall? шынымен құлайсың ба? Yes. Иә. That is Бұл inevitable. сөзсіз. That is Бұл part сіз and бастан parcel өткеретін of the процестің process that you're ажырамас going to be бөлігі. going through. But Бірақ every мұны әр champion чемпион has done жасады. this. Every leader Соңғы that you have бірнеше seen күнде in көрген the last әрбір few days көшбасшы have жасады. done this. There is Сен nobody кеше, who has бүгін come up on және stage that ертең you көрген saw адамсың. Ешкім yesterday сахнаға and шығып, today сәтсіздікке ұшыраған and жоқ. tomorrow who have not failed. Many of Олардың them көпшілігі төте жолдарсыз have ұзақ simply жолды taken таңдады. the long road, no shortcuts. No Төте жолдардың shortcuts жоқтығы іздеу керек is the ингредиент. ingredient that you have to look for. If you're looking Егер for a сен shortcut, төте жолды you are in іздеп the жүрсең, wrong place. онда сен дұрыс емессің. Бірақ But then, содан кейін here's the мәселе point. осында. People work Дүние hard all жүзіндегі across the адамдар world. көп жұмыс істейді. Олар They work for 30 30 және 40 years жыл and 40 қатарынан years. жұмыс You have істейді. seen Сен them. оларды көрдің. In the Сен generations оларды before you, өзіңнен you бұрын have seen өмір them. сүрген ұрпақтарда көрдің. And Олар what do they мұнымен show не for it? дәлелдейді? At the end Ақыр of the соңында day, олар they бүкіл spend a өмірін lifetime қажырлы working еңбекпен hard, өткізді. not achieving Бірақ the kind ешқашан of олар success шынымен іздеген that жетістікке they жете truly алмады. desired and yearn for. That Бұл only тек comes еңбекпен with емес, smart ақылды ойлау арқылы thinking, жүзеге not асады. hard work. Loving Істеп what you жатқан do ісіңе деген transfers, сүйіспеншілік сол transforms ауыр that hard жұмысты work энергияны the energy отпен істеп жатқан into ісіңе where аударады, you perform түрлендіреді. with fire. You have Сенде that бұл ability қабілет in бар. you. The Құмарлық passion дәл is осы burning right жерде here. жанып тұр. You have Сен to оны uplift тұтатуың it. керек. You have to Ішіңде set от yourself жағу on керек. fire. You have to Сен reach for the көкке sky. жетуің керек. You have to Сен, say, yes, I иә, can. қолымнан келеді деп айтуың Are you with керек. me? Сен менімен біргесің бе? You have to Иә, say, yes, қолымнан I келеді деп can. айтуың керек. You have Иә, to say, қолымнан yes, келеді деп айтуың I керек. can. And Ал every сен time құлаған you сайын fall up, құлайсың. you fall down. You get Сен up қайта again. тұрасың. Every time you Құлаған fall, сайын you get қайта up тұрасың. again. What do you Сен не do? істеп жатырсың? What Сен do you не істеп do? жатырсың?